Қала тұрғындарының езуіне күлкі сыйлау, әзіл сықақ және сатира театр әртістерінің басты мақсаты. Күлкі күні қарсаңында өнер ұжымы Мұхтар Шерімнің жеке кешіне дайындықты бастап кеткен. Танымал әзілкеш Жүсіп Ақшора бұл күні адамдар бір-бірімен қалжыңдасып, көңіл көтеріп күлкіге қарық болады дейді. Уа күлкі, сен бір түлкі ұстатпай жүрсің. Құшақтатпай жүрсің, әйелімнен де ардақтысың, көруге сені асықтым, шыдай алмай өліп барам, мен саған ғашықпын, күлкі деген. Күліп жүрген адам көңілді жүреді, жұмылы жұдырық дейді, күліп тұрған бетті оралмайды дейді. Сондықтан да әрқашанда бір-бірімізге көктемнің осы күніндей гүліндей бір-біріне адамдар мейірімнің шуағын төгіп, жадырап, жайнап жүрсе, адамдар бір-бірімен бауыр, дос болып жүреді. Күліп жүріп мәселенің бәрін шешу керек қой деп ойлаймын да. Әзілге толы бұл күннің шыққан жылы мен тегі әлі күнге дейін беймәлім. Бір қызығы, дәл осы күн Франция, Англия, Америкада ақымақтар күні. Испанияда дөкірлер, Үндістанда тоқылдақ, Жапонияда қуыршақтар, Шотландияда тепкі күні деп аталады. Бірақ атаулары әртүрлі болғанымен күлкі күні болып саналған соң, бұл күнгі қалжыңға ешкім ренжімейді. Ал бұл мерекені тойлау бойынша қала тұрғындарының пікірі екіге бөлінген. Бірі 1 сәуірде алдап қалжыңдасқанын айтса, өзгелері мұсылмандарға қалжындап болсын өтірік айтуға болмайтынын алға тартады. Сондықтан басым бөлігі бұл күнді тойламайтынын айтады. Өзіміздің мектепті шақтарымызда әзілеп заттарын тұқып қоясың. Сол кезде күліп жатырасың да, соңында да өзің шарып беретін әдеттеріміз болған. Для веселья можно? Между близкими. А так, я думаю, с чужими людьми не надо. Алдаған, бірақ бұны кейін естідім да, сол үшін алдамауға тырысамын енді. Не деп алдап едіңіз? Ағам үйленеді деп. Кімді алдадыңыз? Атапамды алдадым. Ағам үйленейін деп жатыр, үйге келін алып келеді дедім. Сенді барлық алыстағы туысқандар да сенді тіпті. Бірақ алдауға болмайды. Бұдан кейін алдамайсың? Иә, себебі ол мұсылмандарға жат нәрсе, мұсылман адам бір-бірін алдауға болмайды екен. Күлкі өмірдің мәні дейміз, шындығында да бұл солай. Мамандар бір минуттық күлкі адам өмірін 5 минутқа ұзартады дейді. Тіпті жай ғана жымиғанның өзі денсаулыққа пайдалы. Сондықтан үнемі езулеріңізден күлкі кетпесін. Азиза Мадияр, Антон Семенов, Рауан Тастанбеков, Нарньюс.